Армысыздар, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тажмұханова. Қостанайда еліміз бойынша жалғыз балалар мен ата-аналарды психологиялық қолдау орталығы жұмыс істейді. Орталықта 10 психолог жұмыс істеп, 4 қызметкер сенім телефонындағы қоңырауды қабылдаса, 6 педагог-психолог жеке кездесулер өткізеді. Жақында орталық бөлек ғимаратқа көшті. Жаңа орында үйдегідей жайлы жағдай жасалған. Бүгінде тек оқушылар ғана емес, ата-аналарда тегін психологиялық көмек ала алады. Қостанайда бірнеше ай бойы психологиялық қолдау және қосымша білім беру орталығы жұмыс істейді. Оның баламасы елімізде жоқ. Жергілікті бюджеттен оның ашылуына 54 миллион теңге бөлінді. Бұл қаржыға штаттың жалақысы, жөндеу жүргізу, материалдық техникалық базаны жақсарту шығындары кіреді. Орталық көктемде білім басқармасының ғимаратында орналасты. Бұл жұмысқа кедергісін тигізді. Біріншіден балаға мемлекеттік мекемеге келу ыңғайсыздық туғызды, дейді Василий Цымбалюк. Мұндай мәселе орын алмай, адамдар емін-еркін көмек алу үшін орталықты жаңа ғимаратқа көшіріп, ол ресми түрде ашылды. Енді орталықта үйдегідей жайлы жағдайлар жасалған. Келушілер маманның кеңесінен соң астан дәм татып, жанға жайлы музыка тыңдайды. Бүгінде психологқа келу ұят емес, адамдардың өздері шешуге қабілетсіз қиындықтары болса, тиісті маманнан көмек алу керек, дейді Василий Цымбалюк. Психологиялық қолдау көрсету орталығының педагог-психологы Светлана Кушнердің айтуынша, консультацияларда көптеген диагностикалық техникалар қолданылады. Соңғы уақытта жұмыс барысында арт-терапия әдісі кеңінен қолданылып жүр. Бұл балаларға оң әсерін тигізеді, сонымен қатар ертегі терапиясы бар. Жаңа оқу жылы басталғанға дейін тағы көптеген әдістер енгізілмек. Олар ата-аналар мен балаларға өз ықпалын тигізуі тиіс. Мамандардың сөзінше, бүгінде оқушылардың қиындықтары ата-аналармен қарым-қатынаста туындайды. Содан кейін қоршаған орта, баянсыз махаббат, жеке қарым-қатынастары әсер етеді. Қазір орталықта 10 психолог жұмыс істейді. 4 маман сенім телефонында отырса, 6 педагог-психолог жеке кездесулер өткізеді. Суицидке бейім қиындықтар туса, көмекке психиатр келеді. Біз денсаулық сақтау, білім саласының мамандарын шақырып, кеңес алдық. Штатқа психиатр алғымыз келгенімен, денсаулық сақтау басқармасы, сіздер психиатрды алғаннан кейін олар көбіне бос отыратынын айтты. Психиатр маманы сирек кездесетіндіктен өзінің негізгі жұмыс орнынан айыруға болмайды дегенді айтты. Біз облыстық психиатрлық ауруханамен келісім шартқа отырдық. Егер психиатрдың көмегі қажет болса, шақырамыз, дейді Марат Жүндібаев. Ата-аналар балаларын орталыққа келіп кеңес алуларына болады. Немесе Толстой 49 мекенжайына өздері келсе болады. Орталықта 37-08-58 сенім телефоны жұмыс істейді. Қоңырау шалу тегін әрі жасырын. Мамандар тәулігіне 24 сағат демалыссыз телефон арқылы кеңес береді. Қостанай облысының Қарабалық ауданында өрт орын алды. Жалын көрші елден келген. Жалған ақша жасаушыларға үкім шықты. Осы және өзге де қылмыстық оқиғалар жөнінде келесі бейнематериалда. Ресейдегі өрт Қазақстанға жетті. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, Қарабалық ауданының Талдауылынан 10 шақырым жерде құрғақ шөптер өртенді. Өрт Михайлов орман шаруашылығы аумағында болған. Мәлімет бойынша өрт Челябі облысының трансшекаралық аумағынан жетті. Зардап шеккендер жоқ, елді мекендерге қауіп болған жоқ. Өртті толығымен ауыздықтауға жетігін кеткен. Экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері жалған ақша жасаушылардың ісіне нүкте қойды. Экономикалық қылмыстық іс бойынша үкім шықты. Тергеу барысында белгілі болғандай, Қостанайда үш жігіт алдын ала сөз байласып, айырбастау орындарының біріне жалған шетел валютасын өткізген. Олар 500 евро номиналымен 4 купюра тапсырған. Валюта қағаздың ультракүлгін түсіне басылған. Ақша белгілерін қорғау құралы қолдан жасалыпты. Айырбастау пунктінде қылмыскерлер жалған ақшаға 2000 доллар және теңге алған. Түскен 750 мың теңгені өзара бөліскен. Тергеу шаралары барысында күдіктілер қолға түсіп, сот алдында жауап берді. Олар жасаған қылмыстарын мойындап, өкінетіндерін айтты. Қостанай соты сотталушыларды шартты түрде 5 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Сотталушыларға пробациялық бақылау бекітілді. Қылмыскерлерден тәркіленген жалған ақшалардың көзі жойылады. Қала көшелеріндегі жастардың қылығына тұрғындар шағымданды. Телеарнаның редакциясына көрермендердің бірі өзі түсіріп алған бейне таспаны жіберді. Онда қолында жәшігі бар жасөспірім бейнеленген. Бейне жазбаның авторы оның кішкентай қыздың еміне ақша жинап жүргенін айтады. Бірден ол ақша жинап жүрген жігіттің ерікті немесе алаяқ екенін білуге тырысқан. Алаудың сайтына осындай хабарламалар жиі түсуде. Ақша жинаушылардың ісінің заңдылығын тексеру мақсатында біз бір ай бұрын полиция департаментіне сауал жіберген едік, бірақ жауап әлі алған жоқпыз. Сондықтан көшеде жиналған ақшалардың шын мәнінде баланың еміне кететіндігін немесе жинаушылардың қалтасына түсетіндігін ресми органдар анықтаған жоқ.
Қазір жарнамаға кезек береміз, сосын хабарымыз арғарайда жалғасатын болады.